12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, дақтағайын, Маңғыстау телеарнасында аптаны қорытынлаймыз, эфирде бір жеті. Өткен апта Астанадағы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев бірқатар сауалға жауап берді. Өңір басшысы аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына қатысты су мәселесі, азық-түлік бағасы, жаңа мектептердің құрылысы мен көлік логистикасы, шаһардың инженерлік жүйелерін жаңарту сияқты тағы да өзге мәселелерге тоқталды. Бүгінде Каспий теңізі жағалауында тұрып жатқан маңғыстаулықтардың суға зары болып отырған жасырын емес. Бірі ыстық суының жоғын айтса, енді бірі салқын судың тапшы екенін айтып жүр. Әкімдіктегілер де бұл мәселеден құлағдар. Түрлі деңгейдегі жиындар өткізіп, аймақ басшысы жауаптыларға тапсырмасын ұйып төксе де, су мәселесінің күрмеуі әлі толық шешілген жоқ. Брифинг барысында Нұрлан Ноғаев аталған проблеманы жою бойынша қолға алынған жобаларды тізбектеді. Астрахань маңғыстаулық су құбыры арқылы келетін су құбыры арқылы Қаражанбас кен орнында тәулігіне 17 мың текше метр суды дайындайтын жаңа қондырғы іске қосылған болатын. Биыл соның 10 мың текше метрді біз облыстың игілігіне алып, Бейнеу ауданындағы Жетібай елді мекенінде және Жаңаөзен қаласындағы тұрғындарға осы 10 мың текше метрді бөліп беріп отырмыз. Баспасөз конференциясына қатысушылар мемлекет басшысы тапсырмасының орындалысына тоқталды. Оның ішінде Адай жылқысы туралы мәселені көтерді. Бұдан бөлек Баянды ауылында қоқыс полигонының қоршалмай тұрғаны салдарынан экологиялық талаптардың сақталмауы жөнінде сауалдар қойды. Адай жылқысына статус беру туралы осыған қатысты жұмыстар қалай жүзеге асып жатыр және қандай нәтиже көрсетіп? Бүкіл қазақ үшін маңызды сұрақ деп есептейміз. Себебі былтыр ұлы дала жорығы болған 1000 шақырым жарыс ұйымдастырылғанда Адай жылқысы өзінің төзімділігімен, ұзақ шабыстарға бейімділігімен қажет қолдау болатын болса, қажет шаралар қабылданған болса, бұл өте бір сондай бөлек тип ретінде бөліп шығуға болатын тұқым екенін дәлелдеп шықты. Оған дейін де ол Ресейде, Францияда, басқа халықаралық жарыстарда өзінің ұзақ шабатын ерекше мінезі бар жылқы екенін дәлелдеді. Баянды ауылының маңында бүкіл Ақтау мен Маңғыстау облысының халқының тұрмыстық қалдықтары төгіліп сұрыпталатын полигон бар. Сол полигон қоршалмағандықтан қоқыс салаға жайылған. Полигон не себепті қоршалмаған? Неліктен өңірде қарапайым экологиялық нормалар мен талаптар сақталмайды? Жақында ғана тағы да осы мәселеге біз ден қойып, аудандар, қалалар әкімдеріне полигонды қажет санитарлық гигиеналық нормаларға келтіру жөніндегі шара қабылдау жөнінде және қажет қаражат бөлу жөніндегі шешімді қабылдадық. Үш ауысымдық мектепті жою үшін Маңғыстауда 2025 жылға дейін 22 мың орындық 21 мектеп салынады. Бұл да брифинг барысында қозғалды. Оның ішінде 8 мектеп Ақтауда, 3-ші Жаңаөзенде, Бейнеуде 2, Маңғыстау ауданында 2, Мұнайлыда 6 мектеп салу жоспарланған. Ал келесі жылы 12900 орындық 13 мектеп, 2025 жылы 9100 орындық 8 мектеп салу жоспарланған. Бұл мәселелерді шешу үшін қабылданған істердің нәтижесінде былтыр 21 жеке меншік балабақшасы, жалпы 1617 балаға арналған 2 мектеп, 1800 орындық 2 мектепке қосымша жапсаржай салу, 624 орындық және 12 жеке мектеп барлық қуаты 4650 осындай нысандар салынды. Соның нәтижесінде былтыр бізде 17 мектеп 3 ауысымды болып еді, биылға 15 мектеп. Ауызсу мектеп шаһардың инженерлік инфрақұрылымынан бөлек шаруалардың жайы да айтылды. Биыл олар үшін де қолайлы жағдай жасалмақ. Шаруашылықты дамытуға биыл 1,9 миллиард теңге субсидия бөлінсе, тағы ауыл аманаты несие беру жобасы биыл іске асады. Жылдық пайызы 2,5% құрайтын 5-7 жыл мерзімге несие берілетін жоба ауыл тұрғындарына арналған.
Бүгін мемлекеттік рәміздер күні. Өткен аптада Ақтауда туған жерім менің Қазақстаным атты облыстық форум өтті. Жиын 4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күніне орай ұйымдастырылды. Шара мақсаты жастардың рәміздерге деген құрметімен патриоттық сезімін арттыру, елге адал қызмет етіп жүрген азаматтарды көпке үлгі ету. Тақырыпты әріптесім толықтырады. Тәуелсіздік мемлекеттік рәміздерге құрмет, патриотизм, отанды сүйу. Бүгінгі өткен форумда осы тақырыптар көтерілді. Мамандар жиынға жиналғандардың барлығы ел игілігі үшін еңбек етіп жатқанын айтты. Олар жас болса да бас көтеріп, ел жетістігін еселеуге үлес қосып келеді. Бірі спорттық сайыстарда табысқа жетсе, енді бірі шығармашылық жарыстарда жүлде алған. Біздің басты парызымыз сол осындай жетістікке жеткен өз үлесін қосып жүрген азаматтарды мынау басқаларға үлгі қылып, жастарға үлгі қылып, оларды еліміздің болашағына үмітпен, сеніммен қарауына сондай бір сенім ұялату жүректеріне. Сонымен қатар мемлекеттік рәміздерді құрметтеу әрбір азаматтың Қазақстан Республикасының азаматының тіпті біздің елімізде тұрып атқан өзге елдің азаматтарда біздің мемлекеттік рәміздерімізді құрметтеу керек. Форумға қатысқан аға буын өкілдері мұндай басқосудың тәрбиелік танымдық астары бар екенін айтты. Тұрмысы шалқып, түтіні түзу шыққан бай қуатты мемлекетте өмір сүріп жатқан жастар елдің ертеңі, ал оларды дұрыс бағытта тәрбиелеу аға буынның парызы дейді олар. Жалпы қоғамда өз елінің патриоты болу деген сөз өзіміздің өз тілінде, мемлекеттік тілде, ана тілінде сөйлеу, он тілді білсе де тілімізді білуіміз керек және оны кез келген ортада мемлекеттік тілді соның ішінде өзіміздің қазақ тілінде сөйлеуіміз керек. Сол тілді білу арқылы өзіңнің еліңе деген, отаныңа деген сүйіспеншілігің, ұлтыңның дәстүріне деген өзіңнің түсінігің пайда болады. Мысалы, бізді білімге, ғылымға қарай, оқуға қарай ұмтылуымыз керек. Болашақ осындай жастарды десек, енді білімді жастар осы қазақ елінің болашағы болады деп ойлаймын. Форумда жастар арасында патриоттық сезімді дамытуға өңірдің экономикалық әлеуметтік дамуына үлес қосқандар марапатталды. Шара соңы облыс өнерпаздарының ән шашуымен ұласты. Биыл алғаш рет 1-ші маусым күні өңір жас түлектері үшін соңғы қоңырау соғылды. Өңірдегі білім ордалары мен 7000-нан астам оқушы қатысты. Салтанатты шараға оқушылардың ата-аналары мен туыстары да қатысып қайтты. Әсет Ермұхамет үшін қоңырау соңғы рет соғылды. Айтуынша, бұл қоңырау үлкен өмірдің бастауы. Өйткені, жас түлек алған сапалы білімінің нәтижесінде Гонконгтағы университетке грантқа түскен, таңдаған мамандығы компьютерлік бағдарламалау және инженерия. Я учился в нише с 7 по 12 класс. 5 жыл осы мектепте білім алдым. Маған бұл білім ордасы көп мүмкіндік берді. Өте ризамын. Бірінші кезекте сапалы білім берген ұстаздарға, кураторлар мен сыныптастарыма алғыс айтамын. Болашақта қазақстандық жастар арасында ғылымды дамытып, насихаттағым келеді. Бүгін Назарбаев зияткерлік мектебін 67 оқушы аяқтады. 27-сі әлемнің белді университеттерінде тегін оқуға мүмкіндік алған, ал ұстаздары бұл жоғарғы көрсеткіш деп отыр. Себебі бұлардың білім сапасының жоғары, халықаралық деңгейде жоғары сапалы біліммен сусындаған дәлелі. Әрине, үш тілділік саясатының жемісі, жаңартылған білім бағдарламасының нәтижесін міне осы жас түлектердің болашақтағы ғылымға, білімге үлес қосқанынан ертең саралап бағамдаймыз. Функционалды сауатты тұлға ретінде қалыптастырып шығарамыз. Осы бүгін біздің ұстаздарымыздың арғарай үмітін ақтап, еліміздің әлеуетін арттырып, экономикасын дамытатын, отандық өнімді қолдайтын, кәсіп ашып, қазақ елін бай қылатын, ғылым мен техниканы меңгеретін бүгін біршама сенімді жастарымыз, жас түлектер мектеп бітіріп жатыр. Айта кетейік, бүгін облыста 14500 бала 9-шы сыныпты, 7439 оқушы 11-ші сыныпты аяқтады. Енді олар қорытынды мектеп бітіру мемлекеттік емтиханы мен ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырады.
Ал Сарға ауылында бір мектепті екі түлек қана бітірді. Бұл Бенеу мектеп-интернатындағы ерекше оқиға. Яғни 11-ші сыныпты тек екі қыз балаған аяқтады. Негізінен бұл ауылда екі мектеп бар. Оның бірі Жангелдин атындағы білім ордасы болса, екіншісі Бенеу мектеп-интернаты. Аталмыш мектеп-интернатта қазір 104 оқушы білім алады. Оның 50-і жатақханадан, 54-і үйден қатынап оқиды. Оларға 29 педагог сабақ береді. Мектеп басшысының айтуынша, бір сыныпта екі оқушының ғана болуы өте қиын көрінеді. Себебі білім алуда бәсекелестік мүлдем болмайды екен. 2022-23 оқу жылын 11-ші сыныпты екі түлек бітіріп отыр. Бұл түлектер осыдан 2 жыл бұрын негізгі орта мектепті 9 оқушы болып бітірген еді. Сол уақытта 4 оқушы өз қалаулары бойынша арнаулы білім беретін колледждерге оқуға орналасты. Бір оқушы өзге мектепте оқуын жалғастырамын деп шешім қабылдады. 10-ші сыныпта 4 оқушы болып оқыды. Биылғы оқу жылының басында 2 оқушы басқа мектепке ауысты. Екі оқушының бірі 1-ші сыныптан бері оқып келе жатса, екіншісі осыдан 7 жыл бұрын 4-ші сыныпқа қабылданған болатын. Сондай ақ өткен аптада маңғыстаулықтар репрессия құрбандарын еске алды. Президент 2020 жылы саяси қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссия құру туралы жарлыққа қол қойған болатын. Мақсат – саяси қуғын сүргінге ұшырап, бүгінге дейін ақталмағандардың санын анықтау. Комиссия біздің облыста да құрылды. Қазіргі уақытта оның құрамындағы 7 топ қуғын сүргінге ұшырағандарды зерттеумен айналысып жатыр. Мұнтоғы 20-мұнтоғы 50-ші жылдардағы саяси қуғын сүргін қалықтың жақандық трагедиясы. Бұл ауыр жолда мыңдаған адам жанын пида етіп, құдалауға ұшырады. Оларды ақтау үшін облыста құрылған комиссияда 7 топ жұмыс жасап жатыр. Солардың бірі байларды, кулактарды, манаптарды зерттеу тобы. Топ құрамында 4 адам бар. Олар 2500-ден аса адамның тізімін шығарған. Қуғынға ұшырағандар бай болған үшін сайлауда дауысынан айырылып, мүлкі тәркіленіп, тіпті кейбірі жер аударылған дейді олар. Маңғыстау байларының іздері тана Қарақалпақ жерінде де жатыр. Біз президенттік архивтен тапқан бір дерегімізде Қарақалпақстаннан қазақ үкіметіне хат түседі. Маңғыстау байлары осы біздің жерімізде малдарын жасырып жүр деген. Оған енді біздің мына Адай округының басшылары, осы жердің Адай округының прокуроры Нұрмұхамбетов деген кісілерді араласқаны сезіледі. Енді біз оны нақты дайынды, нақты бекіту керекпіз, бірақ ол үшін бізге Нүкіске, Қарақалпаққа, іссапарға бару керекпіз. Ал келесі бір топ Адай көтерілісін зерттеумен айналысады. Қазір бұл топ мүшелері 150-ге тарта адамның құжатын ақтауға әзірлеп қойған. Көтерілістің Маңғыстау жеріндегі бөлігіне қатысты 41 том іс бар. Бұдан бөлек Жылой жерімен Байғанин ауданының аумағында болған көтеріліске қатысқан істерде бірнеше томды құрайды. Оның бәрін зерделеп ақтау болашақтың еншісінде. Кейбір адамдарды ақтауға ұсындық. Енді ол қазіргі таңда республикалық комиссияның құзыретінде, олар комиссияның деңгейінде ақтау жүргізе ме, әлде прокуратура органдары ақтауға бере ме, енді ол жақтарын өздері шешеді. Біздердің ең басты міндетіміз осы жерден тапқан құжаттарымызды сараптап, яғни ақтауға сол орталық комиссияға, республикалық комиссияға жіберу. Облыстық комиссияның 2 жылдық жұмысының нәтижесі ретінде өткен жылы 30-шы жылдардың ойраны деген 2 томдық кітап жарық көрген. Қуғын сүргінге ұшырағандарды толық ақтау жұмысы бір сәтке тоқтаған емес. Комиссия мүшелерінің айтуынша, ақтау жұмыстары 2-3 жылда аяқталатын жұмыс емес. Құрбандарды толық ақтауға ұзақ жылдар мен көп еңбек керек. Бірінші маусым күні жас түлектер үшін соңғы қоңырау соғылса, ал өңір балалары мерекені жоғары деңгейде атап өтті. Ақтау қаласында бүлдіршіндер үшін де бірнеше шаралар ұйымдастырылды. Ал Ақшұқыр ауылда балаларды қорғау күнін атап өтті. Сүлеймен спорт кешенінде өткен шараға келушілердің қарасы қалың болды. Жас спортшылардың марапаттау рәсіміне
Қош келдіңіздер. Мерекеде осыдан 2 жыл бұрын іске қосылған Сүлеймен спорт кешенінің алаңы балаларға толды. Шара барысында аталмыш спорт кешенінің жас өрендері өнер көрсетіп, аз уақытта үйренгендерін көпшілікке ұсынды. Алдымен көркемдік гимнастика бойынша топтық жаттығулар көрсетілді. Содан соң қазақша күрес, тайквандо және бокс спорт түрінен жас спортшылар өнерлерін көпшілікке паш етті. Балдарға тілейтініміз біздің еліміздің болашағы, әрбір ата-ананың, әрбір отбасының болашағы балдар. Біздер салауатты өмір сүруге шақырамыз балдарды. Осындай спорт комплекстер, барлық жағдайлар бар спорт комплексте. Біздің есігіміз ашық. Келіп, өздерінің жаңағы ауырып жүріп, еміздегенше денелерін шығынықтырып, салауатты өмір сүруге шақырамыз. 500-ге жуық ауыл баласы аталмыш 3 қабатты кешенде спорттың 10 түрімен айналысады. Оларға 18 бапкер түрлі техникаларын үйретеді. Сондай ақ шарада жылдың қорытындысы бойынша спорт шебер атанғандар және облыстық республикалық жарыстардан жүлдемен оралған 50 бала марапатталып, қошеметке ие болды. Мақсатұлы Данияр, кандидат мастер спорта, қазақша күрестен. Мынау болып атқан бірінші маусымдағы балаларға арналған мерекеміз құтты болсын. Өмірдегі балалық шақтары бақытты баянды болып, ата-аналары аман болып, осындай үлкен дәрежеде құрметті мерекеде кездесе беруге Алла Тағала нәсіп етсін. Еліміздің егемендігі мықты болып, халқымыз тыныш, нәсібіміз мол, бала-шағаларымыз аман болуға тілектеспіз. Сонымен шарада бір топ ауыл баласына арналып түрлі ойындар ұйымдастырылды. Аудан өнерпаздары патриоттық әндер айтып би биледі. Осылайша жиналғандар салтанатты іс шарадан көтеріңкі көңіл күймен тарқасты. Тақырып жалғастырамыз. Өткен аптада теңіз жағалауында балалар күніне орай алғаш рет ұлттық спорт фестивалі өтті. Сайысқа облыстан 100-ге жуық спортшы қатысты. Олар ләңгі тебу, бес асық, садақ ату, қазды ойбы, асық атудан сынға түсті. Жеңімпаздар арнайы сыйлықтар мен мақтау қағазымен марапатталды. Алдағы уақытта ұйымдастырушылар ұлттық спорт түрлерінің санын көбейтіп, мұндай фестивальді жыл сайын өткізуді жоспарлап отыр. Келесі жылы осы облыс көлеміндегі спорттық шараларға балалар күніне арналған шаралар жоспарына қосамыз ба деген ниетіміз бар. Ұлттық түрінен бізде ойымызда мынау тоғызқұмалақ көріп отыр, тоғызқұмалақ ұлттық спорты қалып тұр. Біздерде тоғызқұмалақ дәстүрлі және осы біздің әріптестеріміз ойлап шығарған алаңдағы тоғызқұмалақ дейтін бар. Алаңда жүріп, спортзалда жүріп, оның кәдімгі несі қорабы, құрылымы жасалған, соны қосамыз ба деген ойдамыз. Ал өткен аптада сондай ақ Мұнайлы ауданының тұрғындары редакциямызға хабарласты. Зымдаған маса мен сасық су Атамекен ауылы Темірқазық көшесі тұрғындарының мазасын алғанына бірнеше жыл болған. Айтуларынша көшедегі бос жер учаскесінен жиналған жаңбыр суынан жәндіктер қаптап кеткен. Терезе ашпақ түгілі далада отырудан қалдық дейді олар. Денемізге жара шығып, жұқпалы ауру тарайма деп үрейленіп отыр. Тақырыпты әріптесім Жансая Жанзақ тарқатады. Сасық су, ызыңдаған маса мен шыбын шіркей тұрғындар күн жылынса көретін күніміз осы дейді. Кешқұрым далада отырып, демалудан қалған. Өйткені жаңбыр суы жиналып жерге сіңбейді. Ал қолқаны қабатын иістен терезе ашу мүмкін емес. Тер ауруларына шалдығатын болдық деп дабыл қағуда. Бұл орында тазалап, ойын алаңы салынса дейді олар. Осы судың дертінен біздер сағат 5-тен кейін көшеге шыға алмаймыз далаға. Балдар ойнай алмайды. Маса жеп баратыр. Енді күндіз шыбын болады ой, кешке жатады. Біз осыны неше рет әкімшілікке бардық, есіне айттық. Ешқандай пай не жоқ, толық жоқ одан. Осы деген бір 10 жыл болған шығар. Одан алдында бір дренаж болды. Дренаж болғасын, мына жаңбыр жауса суды нетіп алып кететін еді. Одан кейін тұрбаларын алып сатып жіберді нелері. Содан кейін осындай су жиналып қалатын болды. Майдың басында уже маса шығып бастады. Міне қазір күндіз де жүр маса. Сағат 5-тен кейін мына жерден бейтіп өтеміз қолдарымызды бейтіп. Су шығып,
зей шығып, мына деген масаға таланып, мына аяқтарымыз деген жара-жара. Осы былтыр деген мен осы үйдің иесін менен звандап сөйлескенмін. Ол звандағанда айтқан, мен сатуға қойдым, ешкім бұл үйді алмай жерді. Мен істеймін, маған да керегі жоқ. Егер алатын адам болса, жаңағы сатамын деген. Енді ешкім алмайды бұл жерді. Бұл үкімет те, әкімшілік те ешкім бізге көмек бермейді. Жылда осы жазда қиналамыз. Ал әкімдіктегілер бұл мәселеден хабардар екен айтты. Сөйтсек, жер жекеменшік болғандықтан иесіне тек ескерту беріліпті. Енді аумақ иесі участікті судан тазартып, құм төсеу қажет екен. Бұл жерден жаңағы жер асты суы шығатын болғандықтан су кетпейді. Астынан жиналып тұрады. Бұл енді жаз уақытына қарай судың тұруына байланысты жаңағы маса дейміз, олар көп болады, шыбын шіркейлер. Бұл енді тұрғындардың жүріп тұруына кедергісін тигізіп тұр. Оймаш көл бар бізде ар жақта, соның суы келіп тұр. Сол жаққа біз қайтадан жаңағы айдау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сондай ақ әкімдіктегілер алдағы уақытта көшелес тұрған көшеге су соратын қондырғы орнатып, құдық салуды жоспарлап отыр. Оның техникалық, экономикалық негіздемесі екі айдың ішінде дайындалады. Ал жалпы жерасты суын толықтай жою үшін арық салынуы керек. Алайда бұл қомақты қаржыны қажет етеді, сондықтан жәндіктерді бір жола жою мүмкін емес дейді биліктегілер. Ал Ақтаудағы 22-ші шағын аудан 6-шы үйдің алдында орналасқан балалар ойын алаңының әбден тозығы жеткен. Алаңдардың ескіргені соншалық бүлдіршіндер құлап, жарақат алады. Ал ата-аналар балаларын қауіпті алаңға жіберуге қорқады екен. Сондықтан талаптарға сай заманауи ойын алаңын салып беруді сұрап отыр. Тұрғындардың жанайқайын тыңдап қайтқан әріптесінің бейнематериалында. Тозығы жеткен құрылғылар сынған әткенше көңі кеткен ойын алаңы. Бұл жердің дәл қазіргі жағдайы осындай. Тұрғындар мұнда балаларын жалғыз жіберуге қорқады. Өйткені ойын алаңының кейбір бөлшектері түсіп құлаудың алдында шақ тұр. Айтуларынша апта сайын балалар құлап жиі жарақат алады. Қазіргі біздің басты мәселеміз осы игровой площадкамен бізге светті қондыру керек. Қазір состояние міне, кеше 2 жасар қыздым әне, ана жерден құлап түсті баспен. Ол ертең бірдеңе болып қалса ешкім жауап бере алмайды, акимат та жауап бере алмайды. Міне кілең кішкентай қолымызда. Жазда ертең осылар ойнайтын. Әне кішкентай балдар. Мына біздің качелямыздың тұрсын. Мынау үстін тұрет, оныңды алып кеткен жолып. Басқа ештеңе жоқ, басты мәселеміз осы. Бәрімізде бала шағам мына жерде. Мына жерде квартирант жоқ, кілең бұрыннан 30 жылдан қалай дом салынды, солада сол жерден бастап, сол жылдан бастап тұрып атқан жетілдер бәрі. Ал биліктегілер болса, бұл мәселеден хабардар екенін және биыл қала бойынша 10 ойын алаңы салынатынын айтады. Соның бірі осы жер. Жаз мезгілі аяқталғанша жаңа алаң пайдалануға берілмек. Біздің әкімдікпен 10 балалар ойын салуға жаңағы конкурс өткізілді. Мердігер мекеме анықталды. Қазіргі таңда балалар ойын алаңдарын салу жұмыстары жүргізілуде. Яғни қазір 4 балалар ойын алаңы бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. 22-ші шағын аудан 6-шы тұрғын үйге біздің неде жаңа жоспарымызда тұр. Жоспар кесте бойынша жаңағы орналастыру жұмыстары жүргізілетін болады. Осы ағымдағы жылы, жылдың аяғына дейін емес, бірақ осы жаз айларының соңына дейін жұмыстарды аяқталып жоспарлап отырмыз. Бұл тұрғын үйдегі жалғыз мәселе емес. Подъездерге бірнеше жылдан бері жөндеу жүргізілмеген. Сирек тазаланады, ал қоқыс айына бір-ақ рет алынады. Күн ысығанда қолқаны қабатын сасық иістен далада отыру мүмкін емес дейді әбден ашынған тұрғындар. Жарық шамдар жиі сөніп, кешқұрым демалып отыратын орындықтар жоқтың қасы. Тұрғындар жауапты органдардың табалдырығын тоздырғандарына бірнеше жылдың жүзі болыпты. Қайткенде мәселе сол күйінде тұр. Шағын ауданда қожайын жоқ. Жек өз жұмысын жасамайды, орындамайды. Міндетін 5 жылда бір рет жөнделетін подъезд бізде ремонталмайды. Бұл микрорайон бар ғой, ешкімге керек емес. Мына мектеп қалай құрылып берілді, сол кезде үйдің сыртын сырлады, болды. Ана жерге тротуар жасады, басқа ештеңе жасалған жоқ. Бұл микрорайон бір адам тұрмайтын, бір аппендицит көрді дейді ғой, орысша айтқанда. Біз сондаймыз, талабымыз микрорайон ремонталсын, балалардың ойнайтын жерін түзесін. Мына ағаш отырғызылмайды бізде. На жерде свет жанбайды бізде түнде.
площадкеде. Ешқандай біз қараусыз біз. Ал жаңа Қазақстан болатын болсақ, естейт мемлекет болатын болсын, таламыз жөнделсін, микрорайонға көңіл бөлсін. Көп балалы анамын мен осы жерде 20 жыл болып тұрғаныма. Депутат ауысқан сайын бізге обещание қала береді. Біз бары жоқ, енді айтып жоқ жағдайымыз, мәселеміз, мынаны істеп беріңіз. Балдарға уал просто. Басқа микрорайондарда істейді де, именно біздің 22-ге келгенде істемей қалады. Трубаны істеді, мына жерде бір ай трубамен жағаласты адамдары, бір ай жағаласқанымен не керек? Әлі асфальтын да төсеген жоқ. Құлады, мына жерден құлады, бастарын жарып, неше скорый келді, нешесін алып кетіп отыр мысалы. Уал қолмау деген, істеп берің мынаны деген, болмайтын ау деген. Пәтер иелері кооперативінің төрағасы подъезд аптасына 2-3 рет тазаланады дейді, ал жөндеу жұмыстары 7 жылдан бері жасалмаған. Жасырмады, өйткені кейбір тұрғындар коммуналдық қызметке ақы төлемеген, қарыз көлемі 3 миллионнан асады. Тазаланып тұр, неде домда жалдап тұратын квартиранттарды көбіне олар мусорды контейнерге апармай подъездге тастап кететіндер болады. Негізі 6 подъезд жоспарлап отырмыз, осы августке ремонт жасаймыз деп. Тұрғындардың да бізге бережағы қарызына ПКСК-ның алдында көбейіп кетті. 3 миллион 770 мыңға шығып кетті. Материал айлықтары барлығы соның ішінде қойын бұлардың төлейтін. Соған бала созылып, былтыр жасауымыз керек еді. Былтыр уәде беріп едім, жасатып беремін деп. Жиналыс жасап алдында ол кезде де айтылған, қарыздарыңызды төлеңдер, кассаға ремонт подъездіне шамдарымызды да орнатып берем деп. Ауладағы жарық шамдары осы аптада ауыстырылады. Пәтер иелері кооперативінің төрағасы осылай деп уәде берді. Ал тұрғындардың өтінішімен алынып тасталған орындықтар қайта қойылмақ. Айта кетейік, бұл тұрғын үйде 135 пәтер бар. Онда 300-ден астам адам тұрып жатыр. Тірлікте шаруаздай молаларды қиратып жерленгені 3 сағат болған мәйітті қайта қазғандар бар. Христиандар қорымында ұзақ жыл күзетші болған ерлі зайыптылар зираттағы жаға ұстатар жағдаймен бөлісті. Біздің түсірілім тобы да оқиғаның куәгерлерімен тілдесіп мән жайды анықтап көрді. Ақтаулық Нейля Филонова 5 жылдан бері әділдікке қол жеткіз алмай жүр. Айтуынша 40 жыл бұрын жерленген туысының жанынан белгісіз адамның бейіті тұр. Қорым әкімшілігінен туындаған мәселеге қатысты нақты жауап ала алмаған. Өге әкемнің моласын сүріп тастап, орнына басқа елді жерлеген, сол елдің қызына барсам, зират өкілдері көрсеткен жерлерден таңдадым дейді. Жерді берген адамның үстінен шағымдандым, бірақ нәтиже шықпады. Ал Юрий Коновалов дәлелдермен куәгерлер бола тұра зират басшылығын жауапқа тарта алмай жүргенін айтады. Ол туысы қайта жерлендау деп күдіктенеді. Өйткені ағайының денесін қазып алып жаңа зиратқа көшіріпті. Алайда эксгумация заңсыздығын сотта дәлелдей алмаған. На решение суда первой инстанции. Осы зиратты жақындарым жерленген. Солардың жанына інімді жерлеп кетсем, 3 сағаттан соң мәйітті қайта қазып алыпты. Құжаттарым бар. Неге бұлай жасағандарын түсінбедім. Бірден прокуратураға шағымдандым. Інімнің мәйітін басқа қорымнан тапты. Қылмыскерлердің іс-әрекеті айдан анық болса да, тергеу 2 жылға созылды. Наурызбай Берназаров пен оның жұбайы Ақтаудағы христиандар қорымында 20 жылға жуық уақыт күзетші болған. Аталған қорымда адам жерлеу шамамен 400 мың теңге тұрады. Оған табыт, киім беру және жер қазу кіреді. Жер қазудың өзі 200 мың теңге, бірақ соның тек 50-60 мың теңгесін ғана жерді қазған жұмысшыларға беріледі дейді қорымның бұрынғы жұмысшылары. Күзетші қызметін атқарған ерлі зайыптылар 2020 жылы 15 маусым күні ақтаулық тұрғынның жерлегенін көреді. Алайда оны 3 сағаттан кейін қайтадан қазып алып қаланың сыртындағы екінші қорымға алып кеткенін куәсі болдық дейді. Айтуларынша болған жайтты полиция мен марқұмның туыстарына хабарлаған үшін ерлі зайыптылар бір түнде жұмыстан шығарылған. 2020 жылы июнь 15-де Романов Алекті жерлегенін көрдім. Құровсыз жерлетті оны. Содан 3 сағаттан кейін Наталья қазып алғанын көрдім. Серова Натальяның қазып алғанын көрдім. Оның өзінің 10 шақты адамдары бар. Специально қаздырып, соны машинаға салып. Негізі дұрыс емес қой. Енді ол көмген адамды қазып алу деген ол. Енді мен түсінбеймін оған. Ол негізінде заң жүзінде ол енді былай қарағанда заңға тартылады ғой. Себебі ол мүмкін емес зат ол. Білмеймін енді, мен ондайды бірінші рет көрдім былай қарағанда. Жаманов Бақытжан деген. Сол жігіт қарап шығады. Келіп айтады, мынандай жерде адамдар бар, мынандай орын бар. Соны барат,
Мынандай агроклерін алып тастайды, заттарын алып тастайды, үстінен қазады. Мен оны талай жерде ескерттім. Неге сендер, олар біздің немізде жаңағы христианский неде адамның үстіне адам жерлеуге болады деп Наталья Серова сөйлейді. Анау соны тыңдайды. Мынандай агроклер заттарын арт жағында шығарып жібереді, оны қайда жіберетінін жоқ қылып жібереді. Содан басқа бұлдардың несі жоқ. Бұл дейтін 2010 жылы жабылған клад бір дұрысында. 2010-нан бері неше жыл кетті міне уже. 20 жыл болып отыр, әлі жерлеп жатыр адамдар. Аталған жағдай бойынша жауаптыларға хабарласып көрдік. На старом кладбище 29-м А-микро. Бұл зиратта 2018 жылдан бастап жерлеуге тыйым салынған, бірақ қорымда туысы барын растайтын құжаты және оның жанында орын болса ғана жерлеуге рұқсат беріледі. Мамандардың тыйым салғанына қарамастан аталған зират аумағына жерлеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Құрметті көрермендер, бір жетінің жүзі осымен тәмам. Келесі апта жағымды жаңалықтарға толы болсын. Әрқашан Маңғыстау телеарнасымен бірге болыңыздар.